менің қатарластарым менен кейінгі келе жатқан буындар тек қана Октябрь революциясының бергі тарихты біз оқыдық. Басқасы жоқ сияқты болды. Тек қана содан бергі бар қазақтың тарихы, ары қарай жоқ. Сондықтан мен қазір ғалымдарға да анада жинап айтып келе жатырмыз. Қазір де жұмыс істеп жатырмыз. Біздің жастар, біздің халық, қазақ халқы ар жағында кеше ғана түскен жоқ, 100 жылдан кейін 1000 жылдық тарихы бар екенін білу керек. Одан біз ұялмау керек. Мен ғалымдарды Қытайға да жібердім, Иранға да жібердім, Ауғанстанға да жібердім, Ташкентке де жібердім, барлық жерге жіберіп, қандай жазулар қалды екен, қандай жәдігерлер қалды екен, қай жерден біз тарихымызды іздеп табамыз деген кезде арғы ғұндар біздің бабаларымыз. Одан бері қарай келетін болсақ, ұлы түркі қағанаты, шығыс түркі қағанаты, батыс түркі қағанаты. Масагеттер менен селжуктар, оларда мына түрк агайындар, түркмендер былай карайды. Биздин жерибиз кай кезде де болгондо сол элдердин ортосу болгон. Одан кийинки Алтын Орда. Осунун өзүн санап келетин болсок, 2000 жылга жететин тарыхыбыз бар. Биздин урпак билүү керек, биз Хурашин бир жактан пайда боло салган адам эмеспиз. Сонун баарлыгынан өтүп келип, тилимизди, дилимизди, улуттугубузду сактап калган кандай керемет деген халык бул казак деген. Ишкайсымен қосылып кеткен жоқ. Мына тұрған Қазақстан бүкіл тарихтың түп тамыры. Тарихқа келгенде осылай болу керек те, бірақ ғалымдар оны тәптіштеп жақсылап көріп, қай кезде не болғанын білер, желісі жолы осылай болды деп санайды. Осылай тәрбиелеуіміз керек. Біздің тарихымыз жоқ, ештеңеміз жоқ деген ең бірінші айтып кеткенім, мына хандықтың 550 жылдығы деп отырмыз ғой. Керей Жәнібек ол да Шыңғысханның ұрпақтары, Чингизиттер барлығы. Дегенменен қазақ болып бөлініп шығып хандық құрған кез сол кез. Содан бастап қазақтың хандықтары пайда болды. Керей менен Жәнібек 550 жыл бұрын Шудың бойында өздері бөліп шығып мемлекет құрды. Үлкен ағасы Керей болғаннан кейін Керей хан болды. Керейден кейін Жәнібек хан болды. Жәнібектің баласы Қасым, Керейдің баласы Мұрындық үлкен болғаннан кейін Қасым оған жолын берді, артынан Қасым болды. Ар жағына бармай ақ қояйық. Соны алып кететін болсақ, біздің бүгінде мемлекеттігімізде емес ол. Кішкентай ғана жерді ұстаған хандық болатын. Барлық өмірлері жаугершілікпен өткен, соғыспен өткен. Ең көп соғысқан Қасым хан болар, жерді жинау үшін, көбейту үшін. Артынан Хақназар да болар, Тәуке де болды. Осы арада болған дейді тарихшылардың айтуына қарағанда, соның барлығын алып келу деген жаңағы біздің жастарға, біздің ұрпағымызға тамырымыз терең екенін көрсету. Тамыры терең қарамен қасқая күтер дауылды деген өлеңде сөз бар. Тамырың терең болса, қандай дауыл болса да қасқая көтересің. Мәңгілік ел деп айттық қой. Мәңгілік ел деген бұл идея. Осы идеяның төрін топтасу керек. То есть вечный ел – это известный испокон века всем и славянам, и мусульманам, и тюркам. А его сказал наш большой предок Танығөк деген бабамыз баяғыда, соның аузынан шыққан болатын. Да? Мәңгілік ел болайық деген. Біздің жыраулардың аузынан да шыққан. Ол енді ізгі тілек қой. Мына мемлекетіміз мәңгі болсын, еліміз мәңгі болсын, тіліміз өшпесін, халқымыз еш уақыт өшпесін, ұзағынан болсын барлығы деген сөз мәңгілік. Ал мәңгілік елді ол неге идея болады? Мәңгілік ел болу үшін ауызша айта салып жүре бергеннен мәңгілік ел болмайды. Сол мәңгілік елді жасау үшін күресуіміз керек. Мәңгілік елдің экономикасы мықты болу керек, жастары сауатты болу керек, мемлекеттің қару жарағы мықты болу керек, көршілермен жақсы болу керек, достауы керек бұл дүниеде. Сөйтіп мемлекетімізді басқалармен терезесін тең етіп, олардың алдына түсіруге жұмыс істеуіміз керек. Сондықтан нұрлы жол, мәңгілік ел істеп жатқан 2050 жылға дейінгі бағдарламамыз, 2030 жылға дейін бағдарламамыз, 30 елдің арасында кіреміз дегеніміздің барлығы сол мәңгілік елді қалай жасау керектігінің әрекеті деп санау керек. Сондықтан идея, идеология – это такое дело. Каждое государство, каждая страна хочет, чтобы его народ и его страна были незыблемыми,
это просто сказать, об этом объявить и сидеть молчать. Нет, я вот обращаюсь к народу и молодежи. Ради этого мы должны работать. Для этого должна быть крепкая экономика. Для этого должны быть друзья в мире у нас. Да? Для этого мы должны торговать со всем миром, иметь крепкую систему безопасности страны и высокообразованный народ. Тогда мы можем говорить, что мы войдем в 30 развитых стран мира, выполним программу 2050 и будем идти по пути Мангликель, вечный Эль, народ процветающий, мирный, создающий для своих граждан хорошие условия жизни.